Өзгеде ақпарат, Атырауда тағы бір қасапхана жұмысшысынан сібір жарасы анықталды. Қазір науқас ауруханада жатыр. Өзге адамдардан ауру белгілері байқалмаған. Мал сататын базарда өлген сиырдан сібір жарасы анықталғаннан кейін карантин енгізілді. Дезинфекциялау жұмыстары жүргізілгенімен базар 8 желтоқсанға дейін жұмысын тоқтатты. Ірі қара мал әкелуді бақылау үшін 4 полиция және ветеринарлық бақылау бекеті орнатылды. Қазір қалада тиісті құжаттарсыз малды тасымалдауға және союға қатаң тыйым салынды. Екі науқасты да терлік түрінен анықталып отыр, қолдарында жаралар бар. Ол екінші науқас банауды өзі жүгінді. Қазір екі науқасында жағдайы қалыпты. Ауруханада емделу жатыр, стационарда. Басқа да осы малмен Аслагрода жұмыс жасаған қызметкерлердің барлығы 14 күн бақылауға алынды.